Қайырлы күн достар, бүгін сәрсенбінің сәтті күні 18 қыркүйек. Біз Ө.Жәнібеков туралы сторителлингті жалғастырамыз. Құрметті достар, 18 қыркүйек тарихи және маңызды даталарға толы күн. 1989 жылдың 18 қыркүйегінде киелі Түркістанға Тайқазан қайта оралады. Міне бүгін 35 жыл толып отыр. Ал Тайқазанның құйылғанына 625 жыл толып отыр. Айтпақшы, Ө.Жәнібеков пен Тайқазанды не байланыстырады? Тайқазанның тарихи мекеніне оралу жай ғана маңызды дата ғана емес, ұлттық рухымыздың қайта жандануы деп білеміз. Қысқаша баяндай, 1989 жылдың 6 шілдесінде КСРО халық депутаттарының съезіне Ө.Жәнібековтің қамшылауымен Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің ұжымы жеделхат жолдайды. Ол жеделхаттың мәтінінде жалпы осы күнге дейінгі Кремльге қаншама жазылған хаттардың жалпы Тайқазанды қайтпай туралы үлкен деректер келтіріледі. Бірақ сол жеделхатпен Тайқазанның тарихы шешіліп кетпейді. Әрине, тарихи отанына бұл Тайқазан әлі келген жоқ. Бір үлкен қиындықпен Тайқазан тарихи отанына орналады. Дәл осы қиындықтардың басқасында келіссөздер, жеделхаттардың барысында Ө.Жәнібековтің атқарған еңбегі орасан зор деп білеміз. Тайқазан киелі мекен Түркістанға оңай келе қойған жоқ. Мен қазір жеделхат, я болмаса келіссөздерді ғана баяндап отырмын. Ал оның арасындағы жол, көлігі, ал оның кешегі Ермитаждан шықпай жатқандағы терезеден я болмаса симай қалуы, көлік техникасының құрылғыларының бұзылуы, осының барлығы тарихи маңызды оқиға деп білеміз. Қысқаша айтсақ, тарих баян сыр қылып, айтып келем Тайқазан, 54 жыл қыдырып, қайтып келген Тайқазан. Құрметті достар, бөлісіңіздер, біле жүріңіздер, келесі сторителлингті күтіңіздер.